олимпиаданың бізге берері өте көп деп білемін. Яғни бізді саясатқа, яғни мықты саясаткер етіп, тәрбиелеуге, үйретуге бағытталған деп білемін. Және де осы 20 финалистің қатарынан көрінген кезде мен өзім қатты қуандым. Яғни Қазақстандағы мықты саясаткер болатыныма сендім сол кезде. Іріктеу кезеңі онлайн түрде болды. Сол онлайн ойынның арқасында, яғни ол өте күрделі болды. Яғни оның ережесін басында түсінген жоқпыз дегенде, ал бірақ ойнай-ойнай, яғни үйреніп алдық, ережесін түсініп алдық. Бұл ойында ұнағаны маған жалпы бізді жастарды, 16 мен 22 жас аралығындағы жастарды, қатысушыларды өзіне сенімділікке, елді басқаруға, саясаткерлікке үйрететіні қатты ұнады. Және де осы ойында қазақи нақышта екен, және де біздің тарихымызды, Қазақстанның жаңа тарихын дәріптеуге бағытталғаны қатты ұнады өзіме. Жалпы бұл олимпиаданың болатынын мен осы Елбасы академиясының ресми әлеуметтік желісінен білдім, хабардар болдым. Яғни сол кезден бастап қатыса бастадым. Яғни ережесін түсіндім, оқыдым. Басында қиындау болды, кейіннен оңай болып, осы 1400 қатысушының арасынан 7-ші реттегі қатысушы ретінде келіп отырмын.